Нашақорлық бүгінгі таңда азаматты адамзатты. Нашақорлық бүгінгі таңда адамзатты алаңдататын әлемдік деңгейге көшкен проблемалардың бірі. Құқық қорғау органдарының нашақорлық дертін алдын алуға бағытталған шараларына қарамастан, бұл дертке ұшыраған адамдардың саны жылдан жылға өсіп келеді. Аталған мәселе бойынша арна тілшісі жалғайды. Елімізде дәстүрлі есірткі заттарын тұтынушылардың орташа жасы 40-45 жас аралығында, синтетикалық есірткілерді қолданушылардың жасы 30-35 жаста болса, ұшпа ерітінділерді 20-25 жас аралығындағы жастарымыз қолданатын көрінеді. Естісеңіз, сенгіңіз келмейтін статистикалық мәлімет. Мамандардың айтуынша, нашақорлық әрекетке жұмыссыз жастар мен студенттер, мектеп оқушылары көбірек баратын көрінеді. Осы тұста есірткімен күресті қарапайым халық қалай жүргізуде? Нашақорлықпен күресу үшін оны мектеп жасынан бастау керек деп ойлаймын. Мектепте түсіндіру жұмыстары жүргізіп, және де жас балдарға түсіндіру керек. Сыртта тұрған телеграм боттарға жазбауға, және де оңай ақша табуға жүгінбеуге ұсыныс білдіру керек деп ойлаймын. Енді ол жүйелі түрде жүзеге асу керек. Ол біріншіден, егер жастар арасында қазір көп қой нашақорлық, білесіздер. Нашақорлықтың түрлері трансформацияға айналды, қазір неше түрлі таблеткалар дейді. Біріншіден жастар арасында не үшін деп сұрақ қою керек, не үшін ол нашақорлыққа барады. Демек, олардың қызығушылығы басқа нәрседе жоқ деген сөз. Адам өзінің ортасын өзгертіп, сосын нашақор адамнан вообще алшақ жүру керек қой, чтобы өзің нашақор болып кетпеу үшін. Ол бойынша негізі құқық қорғау органдары жақсы жұмыс жасап жатыр, мне кажется, потому что қазір көп жастардың арасында жастарға арналған жұмыс сияқты нәрселері көп нелер ашылып жатыр, чтоб жаңағыдай нәрсеге бұрылып кетпес үшін, спортқа бұру үшін, спорттың түрлері қазір көбейіп жатыр. Аталған мәселені шешу мақсатында құқық қорғау органдары да жоспарлы жұмыстарды жүзеге асыруда. Мәселен, рейдтік жұмыстарға шығу, нашақорлықты насихаттайтын граффити жазуларды өшіру секілді жұмыстар мамандардың бастамасымен өз жалғасын табуда. Фархат Қаумен, Аслан Қожа Ахметов, Әлімжан Ақпаев, 77 News.